272-ні мойындаймын, 260. Екіншісін мойындамаймын. Сұрақ бермесін бұрын, Орынғазы мойнын қасынан жарақат алған. Оқсан ойланса, басы дұрыс істемейді. Сонда жазып әкелді. Жазып әкелді. Онда Орынғазы қылмысқа қандай, сізге айыбыңызға тағылған қылмысқа қандай қатыстылығыңыз бар? Нені мойындайсыз, нені мойындамайсыз, соны айтып беріңіз. Мен Орынғазы Серікбол қойылған айып Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 272-ші бабының 2-ші бөлігінде көрсетілген қылмысты толығымен мойындаймын. Мен 5 қаңтар күні 22 жылы сағат 7:30 шамасында үйден бауырымыз екеуміз шықтым, жұмысқа апарып тастауым керек болды. Олимпийская 62 күзет несінде істейді. Қызмет атқаратын бауырымды жұмыс орнына жеткізіп тастау үшін шықтым. Оны апарып тастап үйге қайтайын деп тұрғанымда шамамен 9:30 хабарласып, не автобус жүрмейді, не такси жоқ, көшеде таксовать етіп жүріп, Сатпаев, Абай көшелерімен Төлеби көшесіне, Гагарин Төлеби көшесіне барған тұсымда үлкен шеру болып жатыр екен. Машинамен жүре алмадым. Жаңа жолдардың жабық екенін, автокөлікпен ары қарай қозғалу мүмкін екенін түсініп, сол жерден мен де жете алмайтын болып, сол жерде машинамды қалдырып, жаяу Бейбіт шеруге қосылып кеттім. Әчке берейін бір? Жоқ. Зачем? Сонымен мен Төлеби көшесімен бойымен бейбіт шеруге қатысып жүрген кезде Байтұрсынов және Жамбыл көшесінің қиылысына жеткен бойда бейбіт шеру тоқтады деп рупормен айғайлап, болды қайта беріңдер, ешкім қайтыңдар деп, сол кезде мен қайтып, қайтадан көлігімді алып қайтуыма сол көшемен жүрдім. Байтұрсыновпен кері қайтып, қайтып бара жатқан кезімде жаңағы Байтұрсынова көшесінің бойында жаңағы Алмалы ішкі істер бөлімі бар екен, сол көшемен қайтып кеттім. Сол жерде болған кезде мекемеден халыққа қарай оқ атылып, бірнеше адамнан оққа ұшып ұшқанын көріп, мен де жерден әй, не істеп жатырсыңдар деп халыққа не таслақтырдым. Сосын басынан бастап тұрсыздар, қорқатын ештеңе жоқ. Неге адал көріне ма? Жоқ, көрмейді. Мынаның мына жеріне қарашы, мына жеріне қара. Жоғары көтерме көзіңді, төмен қара. Көріне ма? Сіз өсіңіз. Сол жерде мекемеден халыққа қарай оқ атылып, бірнеше адамның оққа ұшқанын көріп, мен де жерден тас алып бақтырдым. Әй, не істеп жатсыңдар, неге халыққа оқ атасыңдар деп төбесіндегі жазуды көріп, Алмалы аудандық полиция басқармасы екенін білдім. Сол мезетте қайтадан оқ атыла бастады. Ұялы телефонымды алып, мынандай сұмдықты түсіріп алайын деп, дәл мекеменің фронт офисінің алдына келіп телефоныма түсіре бастадым. Сол сәтте полиция басқармасының кірер қақпасына бірер адам шығып тұрғанын көріп, оған қақпадан түс, оққа ұшасың, жарақат аласың деп айғайладым. Дәл сол кезде біреу басымнан таспен ұрғандай болып, қатты есеңгіреп отыра бергенімде құладым. Есімде жиғанымда мұрнымнан, бетіммен, көзіммен тоқтамай қан ағып жатқанын және бір көліктің артында жатқанымды сездім. Басым, қолым түгел қанға боялған, мен көлігімді алып келе жатқан адамға қозғалма, басынан оқ тиді деді.
12-ші емханаға келе жатырмыз деді. Сосын емханада дәрігерлер мені коляскамен әлде носилкамен бірдеңеге отырғызып, басымды сүйеп алып кетті. Есімді реанимациядан кейін жиғанымда көз мен мұрнымның ортасынан оқ тиіп, басыма, көзіме және мұрныма ота жасалғанын естідім. Дәрігер оқ миыңды жанап өткен, бірақ бас сүйегім мен миыңа зақым келген деді. Бейбіт шерудің қанды шеруге айналғанын, оқ атылғаннан кейін ашуланған адамдардың тас лақтырғандарын көрдім. Мен де полиция қарамағына қарап тас лақтырдым. Ғимарат ішіне кірген жоқпын. Ол кезде жиналған ел де басысып кірген жоқтығым. Бұл әрекеттің жаппай тәртіпсіздік екенін мойындаймын. Ол жерге мен біреудің айтуымен не болмаса шақырумен барған жоқпын. Ешкіммен сөз байласып, келісіп болмаса қасымда келесі адамдармен бірге билікке қарсы шығайын деген ой да болған емес. Өз бетіммен істеген әрекетім халыққа қарсы атылған оқтан басталды. Және ешкімнің бірдеңені сындырғанын, қиратқанын бүлдіргенін көрмедім. Ондайға өзім де бармадым. Менің айтқандарымның барлығы өзім түсірген бейне жазбада тұр. Оны да тергеуге өзім ерікті түрде апарып беріп көрсеттім. Өзімді өзім танып айтып бердім. Бейне жазбадан да көрінеді. Өзім танып көрсетпесем, мені ол жерде ешкім танып атап көрсетпес деді. Себебі мен ол жердегі адамдардың ешқайсысын танымаймын. Олар да мені танымайды. Кейіннен тергеуде қарағанда жанып жатқан бірдеңелерді көрдім. Жеке басым ол кезде тек адамдардың оққа ұшып жатқандарын ғана түсіру болды. Басқа бейне жазбаға түсіп қалғандарын мен сол мезетте көрмеп едім. Кейін тергеуде қайта қарағанда көз жеткіздім. Тергеуде берген жауаптарым әртүрлі, бір-бірімен сәйкес келмейді. Үш рет мемлекет берген адвокат ауыстырдым. Біреу олай дұрыс емес, біреу былай айт деді, екіншісі ол дұрыс емес, басқаша айт деді, үшіншісі жәбірленуші ретінде қылмыстық іс қозғаудан бас тарт деп кеңес беріп жазғызды. Өзім баға беруге дұрыс сөйлеп жауап беруге шамам келмеді. Басым сәл сөйлесем, ойлансам қатты шыңылдап ауырып кететін. Сосын ересек студент балаларым төлем ақылы адвокат алып, болған оқиғаны қалай болды солай айтыңыз деді. Бірақ олар маған адвокат тапқанда тергеу біткен еді. Сол себепті сотта болған оқиғаны айтып, істеген заңсыз әрекеттерімді мойындап тұрмын. Басыма тиген оқтан алған жарақат өте ауыр түрдегі жарақат деп сот сараптамасы шықты. Миымның орнынан қозғалып, көзіме де ауыр зардаптар келуі себепті басым әлі күнге дейін қатты ауырады. Ойлау қабілетім де, көру қабілетім де нашарлап кеткен. Кей кезде басым қысып, шыңылдап құлағым естімей қалады. Қазір уақыт өте болған оқиғаны айтып тұрмын. Қайталап айтайын. Тергеу тапқан камерадан мені тану мүмкін емес, өзімді өзім көрсетіп танып бердім. Екінші тағылған айып бойынша ғимараттарды шабуылдап, оларды басып алу деген ой маған кірген емес. Ондай әрекет істеген де емеспін. Оларды басып алып, мен не істеймін? Мен тек бейбіт шеру екен деп келе жатқандарға қосылдым. Солармен бірге билікке жағдайым жетсін деп айғайладым. Халыққа оқ атқанды сыртта, далада тұрып ашумен тас лақтырдым. Бірақ маған оқ тимесе де, мен полиция басқармасы ішіне кірмес те едім. Ол әрекет заңсыз екенін білемін. Бейбіт шерудің заңсыз әрекетке ауысқанын көріп, мен ұялы телефоныма сәл алыста отырып түсірдім. Оның халыққа оқ атылғанын дәлелдермін деп ойладым. Сондықтан 269-ші бап маған дұрыс тағылмаған. Ол айыпты мойындамаймын. Шабуылға да, басып алуға да әрекет жасаған жоқпын. Тек бейбіт шерудің жаппай тәртіпсіздікке айналғанын көре тұрып, сол жерден кетіп қалмай қатысқанымды мойындаймын. Менің шеруге қосылып жүріп, полиция басқармасының алдына келіп, ол жерден оққа шыққанымды есептегенде, бар жоғы 5-7 минуттай уақыт болды. Менің құрметті айтатынына қосатыным жоқ. Кінәсін толығымен 272-ші бап бойынша мойындап тұрмын. Егер жаңағы видеолардан, бейне жазбалардан көреміз. Тергеудегі жауаптармен мен тегіс танысып шықтым. Мен кірген кезде тергеу біткен тұғын. Мен жаңағы істі таныстыру кезіндегі қаулыға өз тарапымнан жаздым. 260-ші баптың белгілері жоқ деп ал өзі мойындап тұрғандықтан қазір қоятын сұрағым жоқ. Қосымша айтарым, төрт баласы бар, әйелі қайтыс болған. Жаңа дұрыстап оқиғалы жазба келген жолмен айтты ғой. Қалай болғанын папа айтыңыз деп біз балаларға айтқан сондықтан қазір
Жақсы, жауымыз жақсы дейді.